Ауылдағы тыныс тіршіліктің басты жаңалықтары біздің назарымызда. Армысыздар, эфирде агросектор бағдарламасы. Бүгінгі күні әлемдегі барлық мемлекеттерде су тапшылығы мәселесі алдыңғы орында тұр. Бұл тұрғыда халықаралық құқықты ұстанатын іргелес мемлекеттердің су қоры басқармалары табиғи қорды тиімді түрде пайдалану өзегіне баса назар аударулары тиіс. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының 23-ші экономикалық экологиялық форумына дайындық аясындағы ұлттық кездесу қатысушылары осындай тоқтамға келді. Қазақстан судың 48% трансшекаралық өзендерден алады. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының 23-ші экономикалық экологиялық форумына дайындық аясындағы ұлттық кездесу қатысушылары Швейцариядан келген қонақтардың баяндамаларын жіті тыңдап, су қорын тиімді пайдаланудың халықаралық тәжірибесін зерттеді. Қазақстан территориясы арқылы Ертіс, Іле, Сырдария, Шу, Талас және Орал сынды ірі өзендер ағады. Аталмыш су арналарының ағысы өтетін өзге елдер мен Қазақстан арасында өзара келісім шарт бар. Ал Ертіс Іле өзендеріне қатысты Қытай елімен жасалынатын келісімдер әлі қаралу үстінде. Вы знаете, что Китай сегодня развивается. Қытай елінің даму қарқыны өте жоғары екендігін білесіздер, және суды тұтыну барлық экономикалық салада өсу үстінде. Осы тұста біз өзіміздің ұсыныстарымызды айтуымыз керек. Қытайлық тарап бұған түсіністік танытып отыр. Қазіргі таңда біздің қолымызда келісім жобасы бар. Ендігі кезекте тек екі жақ белгілі жұмыстарды аяқтаулары тиіс. Қазақстанда өткен жылы су қорына қатысты 2020 жылға дейінгі уақытқа арналған мемлекеттік бағдарлама пайда болды. Құжатта көрсетілген тапсырмаға сай ел аумағында 17 жаңа су қоймасы салынып, ескі гидротехникалық нысандар қайта жөндеу жұмыстарынан өткізіледі. Бағдарламаны іске асыру үшін мемлекеттік бюджеттен 1,5 триллион теңге бөлінбек. Бүгінгі күні Қазақстанда су тапшылығы сезілмейді. Дегенмен келешекте әлем бойынша бұл тақырып өзекті мәселенің біріне айналуы бек мүмкін. Тығырықтан шығатын тиімді жол жасыл технология жүйесіне бет бұру. Қазақстанда жасалған. Бүгінде бұл белгі ел ішінде кеңінен белең алуда. Мәселен, Астанада өткен көрме осы сөздердің айғағы. Азық-түліктен бастап, темір жол торабының арнай техникаларына дейін қойылған ерекше көрме туралы толығырақ алдағы сюжетте. Қазақстанда жасалған тауарлар көрмесіне еліміздің түкпір-түкпірінен келген 80-нен аса отандық компания қатысты. Келушілер тек киімдер мен ұлттық костюмдерді ғана емес, сонымен қатар азық-түлік өнімдерін де сатып алып жатты. Өз кезегінде өндірушілер жаңа тұтынушылармен толығып, бір-бірлерімен тәжірибе алмасты. Бұл көрме өз жұмысыңды бағалауға мүмкіндік береді. Сапасы жағынан болсын, түрлі марапаттар болсын, барлық жағынан басқа компаниялармен өз еңбегімізді салыстырамыз. Қазақстанда жасалған акциясы ел ішінде кеңінен таралып, отандық өнімнің деңгейі өсуде. Әсіресе ауыл шаруашылық өнімдері көпшілік арасында табиғи әрі пайдалы өнім ретінде жоғары бағаланады. Өзіміздің жергілікті өнімдердің сапасы жақсы. Олардың құрамында бояғыш қоспалар, артық қоспалар жоқ. Менің ойымша, қазақстандық өнімді тұтынған дұрыс. Өйткені біздің кәсіпкерлерге берілген ақша олардың тауар айналымына жұмсалады. Ақша шетелге кеткеннен гөрі өзімізде жұмсалған абзал. Мен тек қазақстандық өнімдерді аламын. Өйткені ол ең алдымен дәмді және бұзылмаған күйінде болады. Өзімізде өндіріледі. Және мен патриот болғандықтан тек отандық тауарды тұтынамын. Көрмені жергілікті қамтуды дамытудың ұлттық агенттігі «Надлог» акционерлік қоғамы ұйымдастырған. Шара барысында отандық тауар өндірушілер мен агенттік арасында қазақстандық өнімдерге Қазақстанда жасалған атты бірыңғай логотипті түсіру туралы 20 меморандумға қол қойылды. Ауыл шаруашылығына көрсетілетін мемлекеттік қолдау рекордтық көрсеткішке жетті. Билік ықпалының нәтижесінде агроөнеркәсіп кешеніндегі несиелер саны бір жылдың ішінде 10% артты. Агрокәсіп 2020 бағдарламасы іске асқан уақыттан бастап қаржылай қарыздың жалпы көлемі 56%, яғни 173 миллиард теңгеге өскен. 2013-2020 жылдарға арналған агроөнеркәсіп кешенін дамыту бағдарламасында мемлекеттік бюджеттен 3 триллион теңге бөлу жұмыстары қарастырылған. Бағдарламаның операторы Қазагро ұлттық басқарушы холдингі. Жер қойнауы табиғи байлықтың қайнар көзі. Сондықтан да ауыл шаруашылығын дамыту маңызды істердің бірі. Сіздермен бірге болған агросектор бағдарламасы. Аман, сау болыңыздар.